Көгілдір түс алу үшін ақ түсті бояудан 6 бөлік, көк түсті бояудан 2 бөлік араластыру қажет. Егер қолымызда 3 грамм ақ түс, 3 грамм көк түс бояу болса, онда көгілдір түсті қалай алуға болады? Яғни неше грамм көгілдір түс алуға болады дейді. Ендеше былай істейміз. Бізде бөлік саны қайсысында көп, ақ түсте көп. Сонда қайсы бөлік көп болса, соған бөлеміз. Яғни 6 бөлікке бөлеміз. Ақ түс деген 3 грамм, 3-ті 6-ға бөліп аламыз. 0-ден береміз, жетпей жатыр, иә? 0-ді азайтамыз, 3, сосын 0 түсірсек жетеді 5. Яғни 30-ды азайтқанда 0 қалдық, сонда 0,5 граммнан болады. Әр қайсысы 0,5-тен болды. Енді бізге айтты, осы ақ түске, осы 6 бөлік ақ түске 2 бөлік көк түс қосу керек. 2 бөлік көк түс, тура осындай бөліктен 2 қосамыз. Сонда бізде 0,5-тен 8 шықты. Ол бізде 4 граммды береді. Жауап А.